Келдіңдер. Бүгінгі видеоның тақырыбы, достар, кипаптың жаттығулары деп аталады және де превьюі міне, превью, короче, мында. Вот иә, короче, ал біз бүгінгі видеоны бастаймыз. Видеоны бастамастан бұрын, достар, видеоға лайктарыңды басып, менің арнама подписаться ете салыңдар. Ал біз видеоны бастаймыз. Кеттік, кеттік, достар. Мен камераны ұстап, ойбай, құлайын деп қалды ғой камера. Кеттік. Бірінші жаттығу: денеңді бос ұстау керексің, денеңді бос ұстайсың, сосын өйстіп тұрасыздар да. Бірінші денең, мен өзім үйренген жоқпын, бірақ потом үйренген соң екінші часть шығады. Давайте, кеттік. Міне, осылай ұстайсыңдар, вот ұстайсыңдар, өйстіп тұра бересіңдер. Екінші жаттығуға кеттік. Екінші жаттығу ол бізде, короче, екінші жаттығу осындай. Осынан шығады. Вот. Енді келесі жаттығу, үшінші, соңғы жаттығуға кеттік. Ол төрт жаттығу бар, короче. Осыны мостик істеу керек деп, осыны істейсіңдер. Осыны үш реттен істейсіңдер. Және соңғы жаттығу мостик сияқты. Осыны көрдіңдер ма? Вот осыны істейсіңдер және де ары қарай тұруға тырысасыңдар, өздеріңді артқа, алдыға қарай лақтырып жүресіңдер. Ал мен істей алмаймын, өйткені мен, достар, білесіңдер ма, өйткені мен үйренген жоқпын әлі. Үйренген соң екінші частін шығарамын ғой, если что. Ал, достар, осымен видео аяқталды. Видео сіздерге ұнаса, видеоға лайктарыңды басып, менің арнама подписаться ете салыңдар. Және де, достар, мен видеоны қазір қараңдар, осы міне комментарийін көріп тұрсыңдар ма астындағы? Достар, анда маған мешать етіп қалды, мен ваннаға келіп видеомды аяқтайын деп шештім. Достар, қараңдар мына комментарийларды. Осылай сіздердің өздеріңіздің керемет комментарийларды көргілерің келсе, осы видеоның астында комментарий қалдырыңыздар. Давайте. Ал сендермен болған мен, Баха Геймер. Бәріне пока пока, чао, келесі кездескенше. Давайте, пока пока. Тағы да бір айтарым, достар, жаңағы комментариясын көрсеткен баланың каналының, короче, каналының ссылкасы емес, видеосы, бір видеосы бар, соның видеосына кіріп, лайктан басып кетіңдер, иә, және де кіріп арнасына подписаться, ссылкасы описанияда болады. Давайте.